Сәлем достар, сіздермен Нұргүл Жарамазанқызы. Бүгін допты қалай сырлау керектігін бірінші тәсілін көрсететін боламын. Ең бірінші допты бір түске бояп алып, кептіріп, айналдырып, маркердің көмегімен ромбиктерді белгілеп шығатын боламыз. Себебі бізге маркермен айналдырып ромбиктің бұрыштарын сызып шыққанда жан-жағына шықпай әдемі болып сызылатын болады. Даже балдарға беріп қойсаңыздар да, балдар қай жерін сызу керектігін айналдырып сызып берсе, өздеріңіз ішін краскілей бересіздер. Допты ақ түске, қара түске бояй берсеңіздер болады. Мен өзіме қызыл түс ұнағасын, мына қызыл түске боядым. Қазір мына ромбиктерін алванның қара краскасымен бояйтын боламын. Маркермен сызып болдық. Енді мен алванның краскасына жалпы өзіме ыңғайлы қылып банкке құйып қойған болатынмын. Шайқап, енді мына айналдырып сызған жерімізге жәймелеп ішіне жағып шығатын боламыз. Бұл маркермен сызғанның бір көмегі щетканы тез жақсы да әдемі жан-жағына шықпай тегіс болып тұрады. Дәл осылай сіздерде жасап көрсеңіздер де болады. Жалпы допты краскілеу үшін әртүрлі бағытта қолдануға болады. Әртүрлі ыдыстарды қойып та себетін, шашатын заттармен де шашуға болады. Бұны алдағы уақытта көрсететін боламын. Мен краскілеп бітірдім. Оңай әрі әдемі тез болып шықты. Дәл осылай сіздерде жасап көрсеңіздер болады. Менің видеом ұнап жатса, маған лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліңіздер.